Сәлем, достар, қалайсыңдар? Короче, біз бүгін тек қана қыздарский влог түсіреміз. Тек қана қыздар болады, бүгін балдар болмайды. Короче, бүгін бізге үйге Сапош қыдырып келді. Мына қыздың аты София. Сенің атың кім? Мен Софиямын ғой. Ей, алысып кету емес. А, мына заттарын көрсетесің қыздарға. А, мен Кәусармын. Мен Софиям. Короче, бүгін, Кәусар, сен қыздарға заттарын көрсет. Ютубтағы қыздарға, сосын Софияға заттарын көрсетесің. Давай, давай, көрсетеміз. София, мама, қарасай, менде мынандай әдемі духи бар. Көрінбей, иісін иіскеп көрдің ба? Вау, күшті екен. Еще мынандайлар. Мынандай духи бар екен Кәусарда, короче. Сосын мынандай қыстыратындар бар екен мына жақта, достар, короче, Еще көрдіңдер. мынандай бар. Мынандай боянатындар бар екен. Мынау ерінге жағатын Еще помада. мындай бар. Еще асханада гүл бар екен ғой, Кәусар. Менің гүлім ғой. Мә, қумашы, келмеген қалай кетті? Кәусар, сен қуа салатын екенсің ғой, а? Кет, короче, қыздарға и Сапошқа көрсетейік. Мен гүлге заказ берген ғой, көрдің ба? Вау! Достар, мына гүлді қарасаңдаршы, қандай күшті. Негізі бұл апаның туған күнде апаның алған гүлі ғой. Кәусар менікі деп қойды. Лайк басып кетіңдер. Сау болыңдар. Болыңдар емес әлі. Тағы да видео түсіреміз ғой. Бағана сен айтқан идеяны түсірейік. Давай. Бір, екі, үш. И, қумаңдаршы. Е, давайте басқандай. Жаңа идеяңды істейміз. Я, кет, кет, кет. Қандай идея? Ол қайтадан айтшы. Ай, бірінші Сапош, Сапош келеді. А, маған боянатын заттарды беріп деген екен. Мен Сапошқа десем де. Сапош, сен жақта тұрсаң, бірінші есікте кіріп келе жатқан сияқты боласың да. Мына жақтан бұрылып сен. Кел. Бүгін тойға тез тез боянып алайын, иә. Макияж. Макияж. Достар, пока, біз тойға кеттік. Сау болыңдар. Той күшті болды, иә. Ақша табарсың, көлік аларсың, сөйлей саларсың. Беп-беп сен қалмай ізімнен, көріне аларсың. Екінші тиктогымыз. Осы ғой біздің көңіліміз болады осында. Осыны Е, қума, қуып кетпе, Кәусар. Е, қуып кетпе. Давай екінші тиктоктарын түсірсіңдер. Қандай? Ауа райы. Ауа райы. Көзіне қарай, көзіне қарай, қарамай, сезімнен ауырай, кейде былай, кейде былай, кейде былай, көңілі қалай, қаламай, көзіне қарай, қарамай, іздеймін, сезімнен ауырай, кейде былай, кейде былай, кейде былай. Табылды. Бесінші күнді. Е, давай деп жатырмын. А, давай. Давай, достар, короче, күшті қылып біз өнерімізді көрсеттік. Короче, сендер енді осыны Құртып алыңдар. лайк басып, бағалап кетіңдер, комментарий жазыңдар.